Армысыздар, құрметті көрермендер, тікелей эфирде көріп отырғаныңыз сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оны жүргізетін мен Мерлан Алтынбек. Бүгінгі 10 минуттық эфирімізге аңшылық тақырыбы арқау болмақ, өйткені бүгін біздің студиямызда қонақта облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясының бөлім басшысы Бекболат Жапаров. Студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыздар. Аңшылық жағдайын айта кетсеңіз, біздің өңірімізде жалпы қазір аңшылық аңалауға аңаулағысы келетіндер қатары көбейіп келеді. Және ол аңаулау үшін заң аясында қандай құжаттар қажет, сол жөнінде айтып берсеңіз, содан бастасақ әңгімемізді. Ақтөбе облысы аумағында қазіргі таңда 8 аңшылық шаруашылығы субъектісіне 35 аңшылық шаруашылығы бекітіліп берілді. Яғни осы алқаптардың жерінде ғана аңаулауға рұқсат етіледі. Соңғы кезде аңшылардың саны көбейіп келе жатыр, ол үшін оның бір аңшы болудың арнайы тәртібі бар. Құжаттарын дайындап, яғни оған керекті құжаттар. Аңшылық куәлігін алу керек, біріншіден ол 18 жасқа толған азаматтарға қатысты болады, оған дейінгі адамдарға рұқсат етілмейді. Және аңшылық мылтықты алып жүру немесе сақтауға ішкі істер органдарымен берілетін рұқсат. Сол аңшылық жасауға тиісті субъектінің аңшылық жолдамасы қажет болады. Аңшылық жасау тек қана белгілі бір тәртіппен белгіленген мерзімде ғана жүзеге асырылады. Ол Қазақстан Республикасы аумағында аңаулау ережесінің тәртібі бар, сол сақталу керек, сол тәртіп бойынша жүргізіледі. Қай мекендерде, қай елді мекендерден ара қашықтығы қанша болып қандай ережелер бар, нақты стандарттары? Қай жерде де болады аңаулауға, қай жерлерде болмайды? Аңаулау жаңа айтып отыр ғой, тек қана аңшылық шаруашылығының аумағында болады. Яғни сол аңшылық шаруашылықтан жолдама алынады, сол аңның қандай аңның түріне қай жерде аулану керек көрсетілген болу керек. Яғни ол елді мекендерден 2-3 километр қашықтықта алшақ болу керек. Ол адамдардың немесе үй жануарларының қауіпсіздік үшін сондай бағытта бәрінің тәртібі бар, сол тәртіп сақталу керек. Аңшылық үшін төлем сол аңшылықтың нәтижесіне байланысты беріле ме, әлде оған қарамай ма? Аңшылық үшін оған қаралмайды, өзінің аңшылық шаруашылық субъектілерінің өзінің қойылған белгілі бір бағамы бар. Шектеуі бар. Атылатын аңның да саны көрсетіледі, онда сол жолдаманың құны көрсетіледі, сол бойынша жүзеге асырылады. Ал заң аясынан шығып кетіп жатқандар қатары көп пе? Жалпы елімізде көрші облысымыздан біздің облысымызға келіп, немесе көрші елдерден? Ондай биылғы статистика жөнінде айтып берсеңіз бізге. Биылғы статистика жалпы аңаулау ережесін бұзған 191 азаматтың үстіне әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің баптарымен заңсыз аңаулау ережесін бұзған үшін әкімшілік іс қозғалып, хаттамалар толтырылды. Яғни 1,435,100 теңге көлемінде айыппұл салынып, қазіргі таңда 1,385,400 теңгесі өндіріліп алынды. Ал облыс аумағында шетел азаматтарының заң бұзу фактісі тіркелген жоқ. Ол 2014 жылы ондай оқиға болған, яғни серия азаматтары заңсыз ителгі құсын аулау жөнінде ұсталып, құқық қорғау органдарына тергеуге берілген. Биылғы ондай фактор келген жоқ. Бұл азаматтардың бәрі осы Қазақстан Республикасының азаматтары. Көбіне қай аңдардың қай түрі көбіне браконьерлердің құрбаны болып жатады? Енді көбіне ол бұл жерде қазір соңғы кезде киік ату фактілері тіркеліп жатыр. Енді қазіргі таңда бұнда біздің табиғат қорғау инспекторлары біріккен түрде құқық қорғау органдары мен тағы прокуратура біріккен іс жоспар қимылына байланысты жұмыс жасап жатыр. Осындай заң бұзушыларды құрықтау жұмыстары жүргізіліп жатыр қазір. Жалпы белгісіз себептерге байланысты бір аңдардың қырылуы сияқты бір сондай жайттарды қалай қарастыруға болады? Мысалы жаздың ортасында киіктер бізде белгісіз жағдайларға байланысты, бұл жерде енді браконьерлердің қатысы болмады деп нақты айтуға болады. Осындай мәселелер қалай шешіліп жатады? Нақты қандай мәселелер көбіне өзекті қазіргі таңда? Да, биыл осы
Биыл өздеріңіз білесіздер, жа киік қырылды, биыл бетпақтала популяциясы дейді. Сонда бұл жерде енді біздің Ақтөбе облысы аумағынан 10,541 бас киік өлді. Бұның нақты неден өлі, нақты қандай аурудан дөп басып айта алмаймын, бірақ алдын ала диагноз ол пастереллез деп қойылды. Содан кейін қазір оны экспедиция артын, экспедиция талқылау жұмыстары жүргізіліп жатыр, жіберілді. Оның қандай да бір нақты өлген ветеринарлық врачтардың лабораторияда, яғни белгілі болады. Бірақ қазір нақты қандай себеппен қырылғаны оны қазіргі дөп басу айту мүмкін емес. Дөп басу айту мүмкін емес, қазір анықталған жоқ. Бірақ алдын ала диагнозы пастереллез. Түсінікті. Сол қырылған аңдардың орнын толтыру жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр қазір? Өйткені үлкен шығын біздің өңірімізге, жалпы елімізге, тек Ақтөбе облысы емес, Қостанай, көрші жатқан облыстар, Ақмола. Бұл орын толтыру жұмыстары енді бұны қорғауды күшейту біріншіден. Енді осы қалған, сақталып қалған киіктер санын қырылуына жол бермеу, яғни браконьерлікке жол бермеу, соның ішінде сондай шаралар жүргізіп жатыр асманы. Браконьерлерге ең қатаң қолданылатын жаза қандай? Браконьерлерде бұл жерде түсініп, аң ату ережесін бұзу туралы қандай ол әрбір жануардың түріне байланысты дәрежеленеді. Мысалы келтірсек, құстар, тағы да басқа аңдар атуға рұқсат етілген түріне болса, онда әкімшілік іс қозғалады, яғни айыппұлдарымен шектеледі. Ал киік сияқты, тағы да басқа қабан сияқты жануарларды заңсыз аулаған жағдайда 5000 айлық есептік көрсеткіштен 5 жыл бас бостандығынан айырылу мүмкін. Ең жоғарғы жаза, яғни кінәсі толығымен мойындалса. Жалпы шетелдерде немесе мына көрші облыстарда бұл жөнде біз ынтымақтастық бар ма? Қарым-қатынас біздің облысымызбен сол браконьерлерді қолға түсіру тәсілдері бойынша. Бұл жерде тек айта кету керек, браконьерлік болғанда киіктер жөнінде айту керек, тағы да жағдай. Екі мемлекеттің ортасында жүретін, яғни Ресей Федерациясымен жүретін, мына біздің Орал популяциясы дейміз, соның арасында, сосын үстірт популяциясы, яғни Өзбекстан Республикасының шекаралас. Бұл жерлерде ортақ келісім бар. Ояқтың да осындай табиғат қорғау саласында инспекторлармен күшейтілген қорғау, Ресей Федерациясында сондай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ал жалпы ел ішінде мына көрші жатқан қай облыстардан бізге көбіне браконьерлер ұсталып жатады, анықталып жатады? Бұл көбіне ұсталып жатады Қызылорда облысы. Қызылорда облысының азаматтары бұл әрине нақты деректерге сүйеніп айтып отырық. Себебі ұсталған азаматтардың тұрғылықты жері анықталған кезде Қызылорда облысынан көп, өкінішке орай көп кездесіп отырады белгісіз себептермен. Сонымен қатар Атырау облысынан да көп кездесіп отырады Сағыз станциясын. Яғни облысымыздың оңтүстік бөліктері дейсіз, Қарғыз, Шалқар, Байғанин аудандарынан дейсіз. Соңғы жайттарды айта кетесіз бе? Мысалға қателеспесем, Қызылорда облысынан ұсталған деп жатыр киік атушылар. Сол жөнде. Киік ату фактісі міне бір айдың ішінде үш факті тіркелді. Байғанин ауданында екі факт, яғни Орал мотоциклмен заңсыз екі бас киік аталған бір факті, үш адам олда тергеу амалдары жүргізіліп жатыр қазір Байғанин аудандық ішкі істер бөлімдерімен. Екінші факті сол ауданда болды, олардың де тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Олда бір бас киікті заңсыз атқан. Соңғы факт ол жаңағы осы Ырғыз ауданының аумағында, ол 17 қазанда болды. Яғни Ырғыз ауданының аумағында екі джип автокөлігі 6 Қызылорда тұрғынымен заңсыз киік атып жүргенде ұсталды. Бұл азаматтардың машинасын тексеру барысында жаңағы 100 дана
киік мүйізі, сосын екі аңшы мылтық, 12 калибрлі пышақ, сосын жағдай аралар, доғалақ жаратын шипылар, тікен сымдар, сондайлар тәркіленді. Сосын ізімен жүрген кезде 28 бас киік атқаны, олардың барлығы қазір ырғыз аудандық ішкі істер бөліміне жеткізілді. Бұл азаматтардың ісіне қылмыстық іс қозғалды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 337 бабының 4-ші бөлігімен қазір тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Алдын ала келтірілген шығын, жануарлар дүниесіне келтірілген шығын 11.099.200 теңгені құрап отыр. Осындай үлкен мөлшерде. Жеке өзіңізге сұрақ, өзіңіз аң аулайсыз ба? Мен өзім аң ауламаймын. Аң ауламасаңыз да, жалпы біздің тұрғындарға қандай кеңес айта аласыз? Аң аулайын деп жүрген жас жігіттерге мысалы. Мен өзім кеңесім бұл аңды аулағанда заң бұзбауға тырысу керек деп, барлық біздің Қазақстан Республикасының заңдарын осы жануарлар дүниесінде белгіленген тәртіптер, нормаларды сақтау керек. Яғни табиғатымыздың көркеюіне үлес қосу керек. Болашақ ұрпаққа жақсы табиғатымызды қалдырайық дейін. Рахмет сізге, Бекболат, студиямызға келгеніңізге мың алғыс. Құрметті көрермендер, еске сала кетейік, бүгін біздің студиямызда қонақта болған облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясының бөлім басшысы Бекболат Жапаров. Ал мен сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамын. Амандықта, көріскенше.